Так, мама, сен мына витаминді іштің ғой. Соның пайдасы қалай болды сізге? Айтыңызшы. Балам, мен бұл витаминнің А-сын екеуін де іштім. Маған көп көмек берді. Мен көптен дәрігерлерге қаншама барып, осы жөтелден құтыла алмай жүргем. Сосын құлағым шуылдап, давлением көтеріп жүрді. Соны дәрігерлер таба алмады маған емін. Осы витамин А-ны ішкеннен кейін өзімді түсінбей қалдым. Давлением де орнықты, жөтелім де қалай кетіп қалды. Жаңа құлағымның шуылы да басылды. Сосын гайморит сияқты мұрным біте беретін. Сол мұрнымда кетті. Өзім осыған әйтеуір риза болдым. Негізінде осы пайдалы, кез келген адам алып ішсе де барлық ауруға ем болатынына мен толық сенімдімін. Ұнады да сізге? Ұнады. Маған көп көмек берді. Мен айта жүремін қасымдағылардың бәрін. Енді бізде кім ішіп жатыр? Енді осыны Папам ішіп. папаңа алып беріп жатырмыз. Папаң ішіп жатыр. Папаңа көмегін берсе тіпті жақсы болып кетеді. Содан кейін бәрі адамдар бір-бірінен естіп, мен алады деген ойдамын. Амин.